Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен бірге өте дәмді сметанникті бірге жасаймыз. Барлықтарыңызға видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Себебі көптеген заттарды қажет етпейді. Сонымен қатар өте дәмді, қонақ күткен кезде дастархандарыңызда міндетті түрде болуы керек. Ең алдымен біз сары май, бөлме температурасындағы немесе маргаринге ұнды қосып, қант және разрыхлительді қосып, крошка жасап аламыз. Бізде осындай крошка дайын болды. Осы ұннан жасалған крошкаға бір жұмыртқаны жарып, араластырып, қамыр илеп аламыз. Қамырды жақсылап илеп алғаннан кейін салафанға салып, тоңазытқышқа 30-40 минутқа қойып аламыз. Осы уақыт аралығында біз салмасын дайындап аламыз. Ол үшін бізге қажетті сметана, яғни қаймаққа қантты қосып араластырамыз. Бізге салмасына миксер қолданудың қажеті жоқ. Кәдімгі қасықпен, лопаткамен араластыра берсеңіздер болады. Қант пен сметананы толық араластырып алғаннан кейін жұмыртқаны салып, біркелкі масса болғанға дейін араластырамыз. Осылай видеода көрсетілгендей масса шығу керек, өте көп араластырудың қажеті жоқ. Біздің салмамыз осымен дайын. Енді тоңазытқыштан қамырды шығарып алып, оны диаметрі 24 сантиметрлік формаға видеода көрсетілгендей орналастырамыз. Кез келген диаметрі 24 сантиметрлік темір немесе силикон қалыпқа қамырды орналастырсаңыздар болады. Ең бастысы диаметрі 24 сантиметр болуы керек. Қамырдың барлығын астына және де шеттеріне орналастырып болғаннан кейін осылай вилканың көмегімен тесіп аламыз. Содан кейін салмамызды ақырындап осы қамырдың үстіне құйып аламыз. Қамырды салмасынан 1-2 сантиметрге үлкен қылып жасаған дұрыс, себебі бұл салма көтерілген кезде қамырдан асып кетуі мүмкін. Духовкада 180 градуста 35-45 минут пісіріп аламыз. Духовкадан шығарғаннан кейін сұйық болуы мүмкін, сондықтан да оны толықтай суыту керек. Толықтай суыған кезде өзінің орнына келеді. Содан кейін барып формасынан шешіп кесуге болады. Өте ерекше және де үйдегі заттардан ғана жасалады. Дәмі балмұздақ сияқты болады. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін, себебі өте дәмді әрі де оңай. Сіздермен бірге болған Еркежан. Барлықтарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.